құқық қорғау органдар мен әлеуетті құрылымдар қызметкерлері ел қауіпсіздігі мен тыныштығын қырағылықпен қорғап, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету жолында еңбек етеді. Халқына күні-түні аянбай қызмет етіп жүрген тәртіп сақшыларының киімі ыңғайлы және талапқа сай болуы тиіс. Басқа азаматтық киімнен ол бірінші кезекте өзінің функционалдығымен әрі төзімділігімен ерекшеленеді. Әскерилердің киімі төтенше жағдайда киюге арналғандықтан адамның жүріс-тұрысын шектемейтіндей және киіс беретіндей болу керек. Қалада әрі далада кез келген ауа райына шыжыған ыстық немесе жаңбырлы күн болсын ұзақ уақыт жүруге жарамды және ыңғайлы болу тиіс. Отандық полиция қызметкерлеріне арналған киім қалай жасалады? Полиция қызметкерінің киімі мемлекеттік биліктің белгісі және қызметінің айғағы болып табылады. Қызметкердің қаншалықты өзін жайлы сезінетіні және ортадағы адамдар оны қалай қабылдайтыны тікелей киген формасына байланысты. Әскерилердің арнайы киімін базардан сатып алу мүмкін емес, себебі ол еркін саудаға шығарылмайды. Тәртіп сақшылардың киімі белгілі бір үлгіде тігіледі. Дегенмен киім даярлаумен айналысатын отандық кәсіпорындар оның сапасы мен кию мерзімін арттыруға барынша үлес қосуда. Мы изготавливаем комплект повседневный для несения службы. В этот комплект входит... Біз күнделікті қызметке арналған киімдер топтамасын дайындаймыз. Топтамаға екі жейде кіреді. Бірінің жеңі ұзын болса, екіншісі қысқа, және шалбар мен футболка. Қазіргі кезеңде осы қысқа және ұзын жеңді жедені тігудеміз. Өндірілетін өнім көлемі тапсырыстың келуіне қарай белгіленеді. Қазір біз 220 топтама киімін даярлап жатырмыз. Оны тігуге 3 аптадай уақыт кетеді, яғни бір күнде 10 топтамадан жасап шығарамыз. Примерно где-то 10 комплектов. Тәртіп сақшыларына арналған киім дайын өнім болып шығу үшін тігіншілер көп еңбектенеді. Киім тігу ісі дизайнерлік бөлімінен бастау болады. Тапсырыс келіп түскеннен кейін өлшем кестесі әзірленіп, талапқа сай келетін мата іріктеліп алынады. Арнайы киім тігілетін матаның сапасы мен құрамына көп мән берілетінін айта кеткен жөн. Пішу цехында конструктор маманы трафарет сызба үлгісін дайындайды. Болашақ киімнің сызба үлгісі пішу барысында маңызды қызмет атқарады. Сызба үлгінің негізінде жұмыс істейтін маман арнайы үстелдің үстіне матаны жайып пішуге кіріседі. Ол матаны арашық деп аталатын құралдың көмегімен қолмен бөлшектерге қияды. Келесі кезең тәртіп сақшыларының формасын айрықшалайтын логотипті бедерлеу. Ол үшін жоғары температура мен суретті көшіру техникасы қолданылады. Алдымен сурет қосалқы қызмет атқаратын арнайы пленкаға басылады. Ұйымның атауы пленкаға айнаға шағылысқандай теріс бейнеде түсіріледі. Бейне көшірмесі түскен әрленіп кесілетін пленка бұйымның үстіне қойылады. Содан кейін жоғары температураның әсерімен қысымы күшті баспақпен басылады. Нәтижесінде жапсырма балқып, матаның талшықтарының арасына сіңіп кетеді. Осылай сапалы бедерлеме таңбасы басылып шығады. Бедерлеме таңбасы түскен соң бұйым тігін цехына жіберіледі. Енді қолдарына жіп пен ине сабақтаған тігіншілердің іске араласатын кезегі келді. Кроме цехтан кейін арқасына жазуларын клейт етеді термопресстен. Содан кейін бізге алып келінеді, бізде одан кейін артқы кокеткаларын бар, қосамыз сол артындағысын, алдыңғыларын бөлек дайындаймыз, қолдарын, жағаларын бөлек-бөлек дайындап аламыз. Содан кейін ары қарай тігіп, бір-бірімен қосып, уже тігіп, дайындап шығардым. Әрбір тігісіне зер салып, аса ыждахатпен еңбек етудің арқасында форманың бөлшектері тігіледі. Thank you.
Бөлшектер дайын болғанда құрастыру жұмысы басталады. Құрамдас бөліктер құралы тұтас формаға айналады. Аяғында шеврон мен басқа да айрықшалау белгілері тігіледі. На рубашках также находятся... Жедеде жол патрульдік полициясы деген жазу болады. Бұл өнім жол патрульдік полициясының инспекторларын арналады. Жазуы жарық түскенде шағылысып айқын көрінеді. Дәл осында жарыққа шағылысатын таспалар ұзын женді жедеде болады. Светоотражающие ленты. Түймелер арнайы қондырғымен қаталады. Жиырма бір тігіспен тігілген түйме қолданысқа дайын. Түймені тағау үшін әлгек керек. Әлгектер де арнайы жабдықта жасалады. Олар мықты әрі төзімді болуға тиіс. Сондықтан бұйымның қапсырып түймеленетін тұстары екі қабат матамен қапталып, тесіктің жан жаға жиі тігіспен тігіледі. Костюм тозбай ұзақ уақыт киюге жарамды болуға тиіс. Негізінде арнайы киім бірнеше жыл бойына қызмет етіп, түр сипатын сақтайтындай етіп тігіледі. Себебі оның әрбір тігісін техникалық қадағалау бөлімінің мамандары жіті қадағалап отырады. Тексергенде шын қараймыз, жіптерін қараймыз, түймесі болу керек, петлясы дұрыстап бәрі болу керек, погонын қараймыз, жазуларын қараймыз, бәрі дұрыс болу үшін. Бізге возврат келмеу үшін қайтадан шеврондарды әдемі тігілді ме екен, мыналарды шөткелейміз. Дайын болған форма үтіктеліп, буып орауға жіберіледі. Жалпы тактикалық бағыттағы киім түрлі әлеует құрылымдарының қызметкерлеріне арналып тігіледі. Дегенмен әскерге арналған киім-кешекті салалық ведомстволардан тыс адамдар да киетін болған. Бүгінгі таңда арнай киім саяхатшылар, балықшы мен аңшылар тарапынан сұранысқа ие болып, кеңінен қолданылуда. Особенность этого костюма – множество карманов, в которых можно уместить все необходимое, да, человеку, который этот костюм приобрел. Бұнда киімнің қалтасы көп болады. Сол себепті қажетті ұсақ тектің бәрін сыйғызып салуға өте ыңғайлы. Оның өзіндік ерекшелігі де осында. Сонымен қатар киімнің соққыдан қорғайтын түрлі қаптамалары бар. Тізені, шынтақты қорғайтын қаптамалар киімге қосарланып тігіледі. Проползти или затаиться костюм – это именно уже… Зерлеп, жорғалап жүруге немесе бір қалыпты сақтап тұру үшін қолайлы етіп жасалған. Костюм толық ыңғайланып ұйымдастырылған, сондықтан қосымша қорғаныс бөлшектердің немесе құралдарының қажеті жоқ. Расположение, да, каких-то своих мелочей. Екі жыл бұрын Саран қаласында орналасқан кәсіпорын Қазақстанның үздік тауары сыйлығының иегері атанды. Қазір кәсіпорын өндіріс қуаттығын арттырып, көлемін кеңейтуде. Мы существуем с 2009 года на рынке. Біз еліміздің нарығына 2009 жылы шығып, жемісті еңбек етудеміз. Сонымен қатар Ресей Федерациясы, Беларусь және басқа да елдердің нарығына шығу жолдарын қарастыру үстіндеміз. Беларусь и так далее. Можем производить. Біздің өлшем кестесіне тыс тапсырыс берушіге сай киім тігу мүмкіндігіміз бар. Келген адамның дене бітіміне қарай қалаған киімді тігіп береміз. Жұмысымыздың артықшылығы да осы. Продукцию, какой он захочет. То есть это наш плюс. Арнайы тактикалық киім-кешекті даярлайтын әрі отандық өндірушілердің бірі болған Asiatex компаниясы сапалы отандық өнім өндіру арқылы болашақты әлемге әйгілі милитари брендтерінің қатарына қосылуды көздеп отыр.